Ұлылар мекені Отырар ауданына 80 жыл, Қазақ хандығының 550 жылдығы аясында ашықты мерейтойын атап өткен қасиетті өлкенің қуанышына ортақтасып дүйім қазақ жиналды. Жаңа нысандардың ашылу салтанаты болып өтті. Торқалы той қызығын Төребек Байтасов жеткізеді. Той басталды Отырарда Сырдың сұлу бойында. Кеудесінде отыз жанған қызылқымның бойында деп ақындарым жырлайтындай қасиетті мекеннің бүгінгі 80 жылдық мерейтойын дүйім қазақ тойлауда. Алғашқы тойдың торғалдойының шымылдығы да алтын домбыра ескерткішін ашудан басталып отыр. Отырар бүкіл қазақ рухын биікке көтеретін өзгеше тарих. Сондықтан мына менің 20-дан астам мемлекеттердің мектеп оқулықтарына енген төрт ана атты өлеңім бар. Сонда әрбір адамның өз анасынан басқа төрт анасы болу керек. Туған жері, туған тілі, жан байлығы салт дәстүрі және туған тарихы. Осы төрт анаға терең тамыр жібере алмаған адамның барлығы өз халқының толыққанды перзент емес. Сондықтан Отырар тарихы өте өзінің тарихын тереңге бүгіп жатыр. Ауданның 80 жылдық мерейтойы қазақ вальсінің падишасы Шәмші Қалдаяқтың 85 жылдығымен тұспа-тұс келді. Соған орай сазгердің туған жері Саргөлде ескерткіш монумент қойылды. Одан соң ғылымның ордасы, әлемнің шоғыры биік екінші кітапханасы болған аудан орталығында жаңа кітапхананың есігі ашылды. Торқалы тойдың жалғасы Ұлы дала өркениеті атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференциямен ұласты. Жиынға арнайы келген облыс басшысы Отырар өңірін өркендету керектігін қадап айтты. Ауданның бай тарихының тамыры тереңде жатыр. Вот елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы кезінде Ұлы Отырар қазақ өркениетінің алтын дүнгені деп, дүнгегі деп атап өткенде өзге жерлердің тарихи атаулары ұмыт бола бастағанда, Отырар ғана қаншама ғасырлар өтсе де өз атауын сақтап келеді. 80 жылдық той аясында жаңа балабақшада ел игілігіне берілді. Кейін ұлттық спортымыз күрестен жарыс өткізілді. Алыс жақыннан аттелетіп келген қонақтарға дастархан жайылды. Бабалар рухына Құран бағышталды. Ұлан асыр той гала концертпен айшықтала түсті. Талай талантпен тарланды түлеткен тұғырлы өлкеде өз перзенттері осылайша бір-біріне құшақ жая бас қосты. Отырар ауданының жаңа тарихы. Бұл ауданның 80 жылдығы болып отыр. Бұл 550 жылдық қазақ хандығының 550 жылдығының аясында бұны тағы да мына отырарлықтар үлкен бір жақсы нәрсе істеген. Бұны бүгінгі тарихпенен Отырардың жаңа тарихының ең жаңағы мықты тәрбиелеп өсірген өзінің ұлдарыменен Отырардың мың жылдық бұрынғы тарихындағы жаңағы осы жерде туып өскен азаматтардың тарихын байланыстырып тойлап отыр. Бүгін қазақ хандығының 550 жылдығы аясында Отырар ауданының 80 жылдығын атап өтіп жатырмыз. Соған қоса биыл қазақтың бір туар композиторы, ұлы сазгер Шәмші Қалдаяқовтың да кіндік тамған жері осы аудан, оның 85 жылдығы, соның барлығын бүгін атап өтіп жатырмыз. Фараби сынды 30-ға жуық ғұламаны Өзбекәлідей қайталанбас қайраткерді тудырған, Шәмшідей дарынды дүниеге әкелген, Мұхтардай ақынды сыйлаған, әлемнің екінші ұстазы мен екінші кітапханасын бауырына алған құтмекеннің айтулы 80 жылдық мерейтойы дүркіреп өтті. Төл перзенттер туған жер алдындағы парызын осылай өтеді. Төребек Байтас, Батыр Оразбек, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.